Батыс Қазақстан облысының Қаратөбе ауданы орталығындағы мектеп гимназия интернатында жатып оқитын 17 шәкірт уланып ауруханаға түсті. Бұл туралы Тенгри Ньюс порталы хабарлайды. Бүгін Атырау қаласының іргесіндегі жұмыскер ауылдық округінде де мектеп оқушыларының улану оқиғасы тіркелді. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің айтуынша шәкірттердің нақты неден уланғаны белгісіз. Төтенше жағдай бүгін түс ауа болған жұмыскер ауылдық округіндегі Исатай Тайманов атындағы орта мектептің 18 оқушысы мен бір техникалық қызметкердің денсаулығы нашарлаған. Куәгерлер дереу төтенше жағдай мамандарына қоңырау шалып, көмекке шақырған. Дәл сол уақытта тоғыз жастың оқушылары сыртқы есікті ашып тұрған есікте жаңағы спортзалға келген. Сол спортзалдың алдында болып тұр жағдайдың барлығы. Сосын есіктің алдына шыққан кезде сол есіктің алдында гардеробщицадан бастап уланған сыртқы есіктен. Біз өзіміз мұғалім болып келген кезде сыртқы есіктің алдында бір есікті байқадық, бөтен есікті, сол жерде іштегі балдармен шығарып алып скорый шақырдық. Куәлердің айтуынша оқыс оқиға кезінде мектеп ішінде тек тоғызыншы сынып оқушылары ғана қалған. Олар сыртқа шыға салысымен естерінен танып құлаған. Мектепке шауып барып мұғалімдер тұр, милиция бәрі жиналған екен, мен ешкімді қатысып неткен жоқ, білмейді. Балдарды алып кетті, абал, менің қызым бар ма дедім, сол жерде тұрған мұғалімдерге жүгірдім. Бір қыз бала келіп маған жүгіріп келді, Диана ана алып кетті дедім, сосын қайда дедім, апайлар да Абласнойға деді, сосын үлкен Абласнойға бардым. Абласнойда бәше жоқ барған жерімде, сосын мында детскийге келдім, сонда сағат екіде келдім, о сағат енді үш болды, осылай тұрмын. Қазір мұнда газ аймақтың мамандары шақырылды. Олар өз тарапынан тексеріс жасап, актілер толтыруда. Төтенше жағдайлар қызметінің өкілдері де осында. Қалалық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері оқиға орнын тексеруде. Мектеп газ жүйесіне қосылмаған. Ата-аналардың көңілі елең алаң. Олар баламыз газдан улануы мүмкін деп күдіктенеді. Қазір науқастардың барлығы облыстық балалар ауруханасына жеткізілген. Улану себебі белгісіз. Ең бірінші бағанағы причина дейді ғой, енді себептері айтқан кезде балалардың басында тамақтардың жыбырлауы, қышынуы және құсу пайда болған. Қазіргі уақытта балалардың жағдайы орташа деп айтамыз, бәріне көмек көрсетіліп жатыр. Балалар қазір дәрігерлердің бақылауында, денсаулық жағдайларына қарай бүгін ертең ауруханадан шығарылмақшы. Ал төтенше жағдайлар департаментінің жедел қызметі оқиға орнында тергеу амалдарын жүргізуде. Балалардың нақты неден уланғаны жөнінде әзірге мәлімет жоқ. Ербол Мәндібек, Ләззат Еділханқызы, Талғат Жолтанов, Севен Ньюс, Атырау облысынан.